Баршаңызға сәлем достар, арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге қазіргі таңда хит болып жүрген ерекше әрі өте дәмді және де жасалу жолы оңай кесе самса жасайтын боламыз. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап менімен бірге жасап көріңіздер. Және де лайк басып мені қолдай отырыңыздар. Алдымен самсаның қамырын дайындайтын боламыз. Ол үшін ыдысқа бөлме температурасындағы суды құямыз. Одан кейін тұзымызды, сода саламыз және де майды немесе маргаринді ерітіп құямыз. Барлығын жақсылап араластырып алатын боламыз. Барлық құрамын, яғни ингредиенттерді мен төменге описание бөліміне қалдырып кететін боламын. Сол жерден қарап жасаңыздар. Сұйық массамызды жақсылап араластырып болғаннан кейін ұнымызды қосамыз. Мен бұл жерде ұнымызды алдын ала електен өткізіп алдым. Сіздерде міндетті түрде електен өткізіп қосыңыздар. Сұйық массамыз бен ұнымызды араластырып, қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз жұмыс істегенге өте ыңғайлы, керемет қамыр болып шығады. Енді осы қамырымызды салафанға салып, 15-20 минутқа демалдырамыз. Қамырдың июін жақсылап қандыру керек, сол кезде жұмыс істегенге өте ыңғайлы болады. Міне бізде керемет қамыр шықты. Енді осыны екі бөлікке бөліп алатын боламыз. Екі бөлікке бөліп алғаннан кейін бұл қамырды бірнеше бөліктерге бөлеміз. Мен бұл жерде майда кесе самсалар дайындайтын боламын. Сол үшін мен кішкене бөліктерге бөліп алдым. Шамамен 90 грамдай болды. Егер де сіздер үлкен етіп жасайтын болсаңыздар, қамырдың грамдарын үлкейтіп кесіңіздер. Қамырларды бөліп, домалақтап бетін жауып қоя тұрамыз. Енді біз самсаның салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін мен барлығын алдын ала турап дайындап алдым. Енді ыдысымызға етімізді саламыз. Бұл жерде менде сиыр еті және де құйрық май қосамыз. Және де оның үстіне пиязымызды салатын боламыз. Келесі кезекте дәміне қарай тұз, бұрыш және де өздеріңіз қалаған кез келген дәмдеуіштерді қоссаңыздар болады. Енді барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Келесі кезекте картопымызды салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Құрметті қыз-келіншектер, менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, мені қолдай отырыңыздар. Алдағы уақытта мен сіздермен бұдан да керемет рецепттермен бөлісетін боламын. Міне енді кесе самсамызды дайындайтын боламыз. Ол үшін біз қамырымызды осылай дөңгелек етіп жайып аламыз. Және де шетіне жарты сантиметрдей шамасында айналдыра кесіп алатын боламыз. Бұл қамыр бізге самсаның қақпағын дайындауға керек болады. Мен осындай пиццаның қамырын кесетін пышақпен кесіп алдым. Жұмыс істегенге өте ыңғайлы. Шетіндегі кесіп алған қамырымызды бір шетке ала тұрамыз. Және де қамырымызды шай ішетін кесеге жақсылап орналастырамыз. Қамырды кесеге орналастырып болғаннан кейін қызанақ саламыз. Мен алдын ала турап дайындап алдым. Енді салмасын салатын боламыз. Енді видеода көріп тұрғандарыңыздай қамырды бір-біріне біріктіріп, ашылып кетпейтіндей жақсылап жауып шығамыз. Әйтпесе салмамыз шығып, немесе су ағып кететін болады. Сол үшін жақсылап біріктіретін боламыз. Қамырды кеседен алып, тағы да жақсылап қамырды бір-біріне біріктіріп, осылай орап дайындап алдық. Енді жаңағы шетінен кесіп алған қамырды алып, созып, ширатып, бетіне әдемі узор етіп орналастыратын боламыз. Қалған кішкене қамырымызды осы видеода көріп тұрғандарыңыздай домалақтап аламыз да, самсамыздың қақпағы етіп жасап қоямыз. Міне осындай кесе самса шықты. Енді тағы да біреуін сіздерге арнайы көрсететін боламын. Тағы да домалақ етіп жайып аламыз да, шетін жарты сантиметрдей етіп кесіп аламыз. Дәл жаңағыдай шетінен кесіп алған қамырымызды бір шетке қоя тұрамыз. Қамырды кесеге жақсылап орналастырып, жаңағы салмаларымызды саламыз. Қамырды осы кезде жақсылап бір-біріне біріктіреміз, салмамыздың суы шығып кетпейтіндей етіп, және домалақтап алатын боламыз. Жасалу жолы өте оңай, қарапайым және де
өте керемет самса болып шығады, сондықтан да міндетті түрде жасап көріңіздер. Осы қамырдан менде 15 дана кесе самса шықты. Мінекей самсаларымыздың барлығын дайындап алдық. Енді осы самсалардың үстінен жұмыртқаның сарысына кішкене сүт қосып, самсалардың бетіне бір тегіс етіп жағып шығамыз. Осы кезде духовкаларыңызды алдын ала қыздырып қоюды ұмытпаңыздар. Енді самсаларымыздың бетіне кунжут сеуіп шығамыз. Алдын ала қызып тұрған 190-180 градус пеште 40-45 минут шамасында пісіріп алатын боламыз. Әр пештің қызуы әрқалай, сондықтан да пештеріңіздің ыңғайына қараңыздар. Дәмі өте керемет болып шығатын кесе самса тандыр самсадан ешқандай айырмашылығы жоқ, сондықтан да міндетті түрде үйде жасап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Айнұр.